Күллі мұсылман қауымының мерекесі Рамазан айының басталатын уақыты белгілі болды. Дүймелі боп асыға күтетін ұлық мейрамның алғашқы күні Наурыздың 1-іне сәйкес келіп тұр. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы 2025 жылғы діни мерекелердің күнтізбесін жариялады. Соған сәйкес ниет еткен жұрт 29 наурызға дейін ауыз бекітіп, 5 парыздың бірін орындайды. Ал наурыздың 26-сынан 27-сіне қараған түні отандастарымыз мың айдамда хайырлы Қадір түнін қарсы алады. Ораза айт 30 наурыз, Құрбан айт мерекесі 6-8 маусым аралығы деп бекітілді. Ораза бұл парызың, берік болсын ауызың, имам айтса маңызын, илан бауырым. Сынақ өмір дәлізін аңдап басы